Hayırlı gün, hürmetli okurmandar. Ruhsat ettiniz sizlerge bugün ders okuğa hem halkaralık ekonomika atırıbı 13 tahrıp sırtı salda sayısatı yani onu reçeyi kuralları ondan tabi bekul Bağcan Nurlanoğlu kalımdaştık profesör Kazak Ekonomika Teknoloji Özeni Biznes Üniversitesi. Osu sabah ders boyunca kilisi zıplarında osunda çak taraf olgan sıraktan sıradı. Üç sırak bu halkaralık ekonomikalık ilimler hizmetinin manızı. Екінші сұрақ Қазақстан Республикасының халықаралық ұйымдары қатысуы. Үшінші сұрақ еркін сауда аймақтары. Енді осы тоқтап өтсек, халықаралық сауда саясаты, ол халықаралық сауда саласындағы жалпы ұйымы қабылданған саясат, дүниежүзілік сауда ұйымы жүргізеді және ол әлем елдерінің көпшілігі тарапынан қолдау тауып отыр. Мұндай саясатқа халықаралық сауда ырықтандыру жатады. Сыртқы сауда саясаты атауымен мемлекеттің басқа елдермен сауда қатынасына бағытталған іс-әрекеті түсіндіріледі. Сыртқы сауда саясаты дегеніміз бұл мемлекеттің басқа елдермен жасайтын сауда қатынасына мақсатты түрде әсер етуі. Халықаралық сауда саясаты ұжымдық жекелеген елдер тобының монополияның қаржылық сауда және басқа топтардың қажеттілігін көрінісі. Әртүрлі елдің сыртқы экономикалық саясатын зерттеу нәтижесінде келесілер анықталады. Яғни дамушы әлемдік шаруашылық байланыстың күрделі әлеміне ұлттық экономиканың тиімді түрде қосылу сияқты пайдалы жолмен жүруі тиіс. Халықаралық экономикалық ұйымдар жан-жақты халықаралық экономикалық ұйымдар маманданған халықаралық экономикалық ұйымдардан тұрады. Енді жан-жақты экономикалық ұйым бұл дүниежүзі елдердің мәселелерінің шешу мақсатына құрылған негізгі кіретін ұйымдар экономикалық және әлеуметтік кеңес бүкіл ұлттық ұйымдар ішінде тұратын ұйым келесі халықаралық сауда ұйымы үшінші экономикалық бірлестік пен даму ұйымы Азия Тынық мұхит экономикалық даму ұйымы, келесі оңтүстік шығыс Азия ассоциация ұйымы, келесі оңтүстік шығыс Азия ассоциация ұйымы, Европалық экономикалық комиссиясы, халықаралық сауда палатасы, өнеркәсіпті дамыту бойынша халықаралық ұлттық ұйымы, Қара теңіз жағалау экономикалық бірлестік ұйымы тағы басқа ұйымдар бар. Халықаралық қаржы ұйымдары қандай ұйымдар болуы мүмкін? Халықаралық қаржы мәселелерін мемлекеттік аралық келісімдер арқылы шешетін ұйым. Келісімге мемлекеттік және мемлекеттік емес ұйымдар қатыса алады. Негізгі мақсаты халықаралық шаруашылық жағдайда туындайтын қиындықтарды тұрақтандыру, өзара бірлестікті дамыту. Халықаралық қаржы ұйымдары осы біраз ұйымдардан тұрады. Мысалы, халықаралық валюта қоры, халықаралық банк топтары, халықаралық есеп айыру банкі, Европалық құрылым және даму банкі,
Европалық инвестициялық банкі, Азия даму банкі, Африка даму банкі, Араб елдері валюталық банкі, Ислам даму банкі, Америка аралық даму банкі, Қара теңіз елдері сауда және даму банкі, Евразиялық даму банкі, Базель банкі, банк бақылау комитеті, тағы басқа ұйымдар кіреді. Енді осыдан бір жерде тоқтап өтсек, халықаралық үкіметаралық ұйымдар не болуы мүмкін? Қазіргі халықаралық қатынастары маңызды рөл атқарады. Халықаралық ұйымдардың бұл категориясының маңыздылығы олардың жұмысына мемлекеттер мен үкіметтердің ресми түрде қатысуына болып отыр. Ұйымдар үкіметінде ерекшелік қамқорлығында әрбір мемлекеттің сыртқы істер министрлігі құрамында халықаралық ұйымдармен шұғылданатын бөлімдер бар. Халықаралық үкіметаралық ұйымдарға төленетін мүшелік жарна мемлекеттік бюджеттің сыртқы саяси және сыртқы экономикалық қызметіне арналған бабының қомақты бөлігіне ие болуда. Экспорттық импорттық саясатты жүзеге асыру кезінде әдістемелік жолдар төмендегілерге байланысты нақты таңдалуы тиіс. Нақты тауарларға оның өндіруге қалыптасатын жағдайларға, ішкі ұлттық нарыққа, елдің экспорттық жеткізілулері құрылымындағы орнына, халықаралық еңбек бөлінісінің болашағына, тағы басқалары. Еркін сауда дегеніміз не болып табылады? Ол экономикалық қатынастар елдер арасындағы тауар қозғалысы жолынан кедендік және басқа кедергілерді алып тастау талабынан туындаған. Сыртқы сауда дегеніміз ол экономикалық қатынастарды реттейтін құралдар әртүрлі нысанда болады. Оларға тауар бағасына тікелей әсер ететін тарифтер, салықтар, акциздер, тағы басқа. Және импорттайтын тауардың көлемін және бағасы шектейтін әдіс, амалдар, сандық шектеулер, лицензиялар, квоталар жатады. Кеден тарифтерді дамушы елдер үшін қосымша қаражаттар табу, ал дамыған елдер үшін сыртқы сауданы реттеу немесе ұлттық өндірушілерді қорғау құралы болып отыр. Мемлекеттің импорттық-экспорттық операцияларын реттейтін тиімді құралы баж алымы, мемлекеттік баждың көп түрлілігі оны сыртқы сауданы реттейтін икемді құралға айналдырып отыр. Кедендік баж импорттық, экспорттық, транзиттік бөліп болып үшке бөлінеді. Ең жиі қолданылатын салықтың түрі импорттық тауардан алынатын кеден бажы. Дамушы елдерге импортқа салықтар қаражат табу көзі болып саналады. Экспортқа салықтар сирек қолданылады. Олардың мақсаты мемлекеттің қазына толтыру үшін қосымша валюталық түсімдер келтіру. Экспортқа салықтар дүниежүзілік нарықта тауардың құнын өсіріп, бәсекелестік мүмкіндігін төмендетеді. Транзитті кеден бажы ұлттық территорияны кесіп өтетін тауарлардан алынады. Бұл салықтар қазіргі кезде көп қолданылмайды. Олар тек халықаралық жол қатынасының жұмысына зиян келтіретін тауарларға ғана салынады.
Kedin bardın dingiğin anıta uşun nizdin iyi bir adıs koldanladı. Birinci o kedin barı tıraktı kürde tavarların bir ölçeğine alınadı. Misalı bir centnerli astıkta bir dolar kedin barı. Bunda salık arınayı salık deyip ataladı. O kedin barının inalgan tızımın kedin tarif deyip ataymız. Nijüzülük sauda karama katnastarı damıgan sayın kedin tarifini kurulum da kürbelip kedi. Ay 7-ci adres o kedin barı satışının deklarasiya kürsetken tavarların kununun payız türünde alınadı. Sırtkı sauda reddetin ekonomikalı kuralıga кедендик тарифтин жатады. Өзүнүн аракет сипатына байланыштуу ал сырткы экономикалык катнаштарды реттөөнүн классикалык куралына жатады. Кедендик тарифтер кедендик баж салыктарынын ставкасынын жүйөлүү тизмеги. Кедендик баж салыгы импорт менен экспорттун мемлекеттин чек арасынын өтүү кезиндеги салык ретинде түшүндүрүлөт. Осы убакка дейин тарифтерди тарифтер халықаралық сауданы мемлекеттік реттейтін белсенді формасы мен бюджет кірісінің маңызды тармағы болып келеді. Ол тек қана импортталатын және экспортталатын тауарларға ғана емес, сонымен қатар қайсы бір елдің шекарасын транзит арқылы өтетін тауарларда да алынады. Tavarın kedendik kını, tavarın Kazakistan Respublikası'nın şekarası arkayı ötkizledi kizde. Osı tavarga saykes aykındalatın mananday maksatlarda istenletin şığındar. Birinci, o tavarga kedendik tölümderi jene salıqtardı salu. Ekinci, Kazakistan Respublikası'nın sırtta ekonomikalı kizmetin memleketik reddetin özge şaraların koldanı maksatında paydalanatın kını jatadı. Üçüncü, Kazakistan Respublikası'nın kedendik almağın akeletin tavarların kedendik kını eksportta satı kezinde nakti tölümde nemese tölümde kisi mämile bağasına negizinde aykındaladı. Osumen bizim dars ayaqtaladı. Nazarlarınızda. Көп-көп. Рахмет.